Алматыдағы техногендік апат болған учаскеде тағы да көшкін қайталануы мүмкін. Оған таулы беткейде пайда болған сызаттар себеп. Мұндай болжамды қазселден қорғау мемлекеттік мекемесінің қызметкерлері айтып отыр. Олар бұған дейін де Алматыдағы сырғыма қауіп бар 145 учаскеде түсіндірме жұмысы жиі жүргізіліп тұратын дейді. Ал түндегі қайғылы жағдайдың туындауына құбырдан тамшылаған су себеп болған көрінеді. Себебін анықтау мақсатында жаңа таулы беткейдің жоғары бөлігіне шыққан кезде бізде 70-тік мынандай құбыр жүрген және 32-лік 32 миллиметрлік турба жаңа врезка жасалып қосылған екен. Сол жерде сызат пайда болып жаңағы су тамшылап тұрған, су ағып тұрған. Және оның енді біз қанша уақыт бойы ағып тұрғанын білмейміз. Бірақ ол енді осындай лайлы көшкінді тудыратындай шамадан тыс ылғалданып тұр, сол үшін ұзақ мерзімде болуы да мүмкін.